Маңғыстауда алғашқы рет ешкілер көрмесі өтті. 100-ден астам ешкі бағатын кәсіпкерлер жиылып, облыстағы ең сүтті ешкіні анықтады. Өңірдің әр ауданынан асыл тұқымды ешкілерді жинап, текелер мен лақтардың шеруін өткізді. Ешкі мүйізін кесіп, лақ мүйізін күйдіру секілді көріністерді көрсетіп, асыл тұқымды түліктің күтімі туралы кеңестер айтты. Көрмеге Маңғыстаудағы асыл тұқымды ешкілердің барлығы келген. Оннан астам ешкі тұқымы арнайы әкелініп, қоршауларға қойылды. Көрмеге келген көпшілік сүйкімді лақтар мен таудай текелердің түр-түрін тамашалады. Ешкі ұстаушылар мүйізді жануардың көрмесіне 100-ге жуық лақ, ешкі теке әкелген. Төрт түліктің бірі болғанымен Маңғыстау өңірінде 50-сіз қалған шаруашылық соңғы 20 жылда жеделдеп дамып келеді. Маңғыстауда 20 жылдан бері ұстап келе жатқан қаншама казаводтар бар, орысшалап айтқанда, қазір олар енді производитель өздері селекциясынан ешкі лақтар шығарып жатыр. Оны біздің Маңғыстаудан басқа облыстар есейде сатып алып кетіп жатқан, бірақ оны ешкім білмейді. Екі ешкі ұстаса бір семьяны толығынан бала шағасымен қамтиды, жеті ешкі ұстаса, жеті ешкі кәдімгі мына бизнес жоспарында кәдімгідей толығынан қаржылай да қамтитын жағынан дәріптеп танып білсе екен деген сүтін сірә біледі халық. Қазір сол ешкінің санын 7-ден асырып, сүтінен айран ұйытып, ірімшік басып, қаймақ айырып отырған жеке кәсіпкер көп. Әсіресе ешкінің ең сүтті тұқымдарын көрші елдерден әкеліп өсіріп отыр. Бүгінгі сүтті ешкіні анықтайтын байқауға да осы асыл тұқымдыларды жинаған. Ең сүтті ешкі келгенде бұл Занин ешкілері болып есептеледі. Одан кейін Альпийский ешкілері, одан кейін Нубийский, ең соңғы кезде жігіттер мынау Битал, Камари деген ешкілерде келіп атыр, неше түрлі ешкілер. Негізі енді сүтті бағыттағының ең несі Альпи менен Занин болып есептеледі. Енді бірақ оның да жалпы алғанда Нуби ешкілерінің сүтінің майлылығы, дәмі ерекше болады. Осы Нуби ешкісін өсіріп отырған жеке кәсіпкердің бірі Шашан Асан. 8 жылдан бері ешкі сауып өнімін сатып отыр. Қазір асыл тұқымды ешкілерді көбейтуді қолға алған. Нуби тұқымын енді көбейтіп отыр. Бұны енді Россиядан алдырдық кезінде документі бәрі сайлы. Күнделікті лабораторияда тексеріп отырамыз қанын. Күніге Нубиден айтып отырмын ғой, 5 литрге жақын аласың 2 сауғанда. Ал Заниннен 3 сауғанда 7 литрге алып отырасың. Бұл ешкінің өзінің тұқымына байланысты. Көрменің ең қызықты сәті ешкілерді сауу жарысы болды. Бұл сайысқа 50 шақты түлік қатысты. Ең сүтті мүйізді болып, Атамекен ауылының кәсіпкері Берікбай Дүйсенбаевтың ешкісі танылды. Ол бір сауғанда 4 литрден астам сүт берді. Текелердің ішіндегі ең қуаттысы Ақшұқыр ауылынан келген кәсіпкер Мес Құбашевтың текесі болып таңдалды. Ал сүйкімді лақ номинациясын Басқұдық ауылынан қатысқан Серік Шалабаевтың лағы жеңіп алды. Көрме соңы ешкілердің шеруімен аяқталды. Жұмазия Оразай, Саламат Таумұрнов, Дидар.